Кейде кей азаматтар женгіліп жатса бақтың бұйырмағаны деп шамалайды өз жағдайын. Ал біз айтар едік, жігіттің бағымен қоса бабы да келісті болғаны абзал деп. Армысыздар, бабы зор, бағы басым, алас шырты. Эфирде Айбын әскери патриоттық бағдарламасы. Әскер жауынгерлері қылмыстық атқару жүйесінің 74 мекемесін күзетеді. 71 елді мекенде сот отырысын қорайды. Аталмыш жауынгерлік міндетті атқарушылардың бірі Астана қаласындағы 66-36 әскери бөлімі. Бірінші атқышар батальоны бар. Ол мына Астана қаласында жоғарғы сот, және қалалық сот, мамандырған аудандарлық сот, және әскери Ақмола гарнизон әскери сот процесстеріне қамтамасыз етеді. Бөлімнің жеке құрамы Астана, Степногор, Атбасар қалалары мен Аршалы, Степной кенттеріндегі түзеу мекемелерін күзетеді. Сондай-ақ 4 облыс аумағында 4 жоспарлы темір жол маршруттары бойынша айдауыл қызметін атқарады. Тұқты! Назар, ортаға! Тұнат Мұрза, Астана Алтынтау, Астана бағыты бойынша жоспарлы қарауыл мұсқолы салыққа келіп тұр. Қарауыл бастыға старшына Кәкімов. Жауынгерлер өздеріне жүктелген міндетті мінсіз атқару үшін үздіксіз дайындық жұмыстарын ұйымдастырады. Айдауыл маршруттары бойынша қарауыл бастығы тәулігіне 2 сағаттық дәріс өткізеді. Мәселен, қазір сотталған азаматты түзеу мекемесінен вокзалға дейін машинамен жеткізу, одан әрі пойызбен алып жүрудің жаднамалық ережесі екшеліп, тәртібі тәптіштелуде. Ерші камера жағылды, соңғылы, ескертусіз. Мұнда әрбір сарбаздың іс қимылына жеті мән беріледі, өйткені қылмыскерді күзету асқан сақтық пен жауапкершілікті талап етеді. Дайындық кесте бойынша жоспарлы қарауыл жүретінің алдында бір күн бұрын өтеді. Бір күн бұрын осы жерде дайындау сабағын өткіземіз. Өзінің жеке міндетін тапсыра алмаған адам бестеген бағаға қызметке жіберілмейді. Айдауылға негізінен келісімшарт қызметкерлері тағайындалады. Оның өзінде 6 ай арнайы дәріс алып, психологиялық тренингтер мен емтиханнан өткендері. Колония қарауылдарының айнымас серігі қызметтік иттер. Сотталушы қашқан уақытта көзбен көру қашықтығынан ұзап кеткен уақытта қызметтік итті жаңағы қашқан қылмыскердің иісі арқылы, соның мысалы қалдырған заты немесе ізі арқылы қолданылғанда қызметтік итке қазіргі уақытта айырбастайтын басқа ешқандай құрал жоқ. Дегенмен кез келген ит түрме күзетіне жарай бермейді. Ол үшін хайуанды күшік кезінен баулау қажет. Ішкі әскерде қызметте, кинология қызметінде иттерге біраз ауырлық түседі. Сондықтан да жақсы дайындалған, бұрыннан тексерілген жаңағы неміс овчаркасы және шығыс еуропалық овчарка кеңінен қолданылады. Алпыс алты, отыз алты әскери бөлімінің кинологиялық орталығында 12 ит бар. Оның екеуі абақты қарауылдарының жетегінде. Ал қалғандары айдауыл қызметіндегілермен бірге. Иісшілдігін жетілдіру мақсатында иттерге түрлі жаттығулар жасады. Әрі түрлі кедергілер алаңынан өткізіп, ұтқырлықтарын шыңдайды. Әр итке әр түрлі мінезі болады иттердің. Сондықтан да сол иттің мінезіне қарай отырып, жаттығуды соған сай жүргізу керек. Әр иттің өзінің иесі бар. Сол өзі ғана сол итпен жұмыс істеу керек, дайындау керек, қызметке қолдану керек. Жыл сайын ішкі әскер бригадалары арасында иттердің жарысы ұйымдастырылады.
Қарау ауысымға дейін, немесе ауыстырмаңға дейін, қарағылықпен қорғап, табанылықпен күзет. Қарауылға шығу әр жолы атқарылатын міндетті шырт жаңа пысықтаудан басталады. Күзет орында шауыл оғанда қарауыл құрамыз қимылар. Қарауыл басты, қарауыл басын кинология жөндегі көмекшіні сұртымен жүгіре отырып шабушыларды ұстайын. Қарауыл басын үшінші көмекшіні қарауыл жолмен жүгіре отырып шабушыларды тойтарсып берем. Сарбаздар қаруларын сайлап, командирдің қарауынан өткізеді. Одан соң 40 минут ішінде қарауыл бекетін қабылдап алып, 3 сағаттық кезекшілікке кіріседі. Жыл сайын айдауыл міндетіне 5000-нан астам қарауыл жасақталады. Оның ішінде төтенше жағдайларда жанқиярлық ерлік танытқан жауынгерлер жетерлік. Солардың бірі қатардағы жауынгер Мұхит Жошыбек. Ол осы жазда түзеу мекемесінен қашпақ болған қылмыстының дер кезінде жолын кесіпті. Кешкі сағат 8:30 шамасында күзет орнында болдым, 10-ші күзет орнында. Күзет орнында тұрғанда сотталғанның тыйым салынған аймаққа шекара келе жатқанын байқадым. Терезені ашып, оған тоқта, артқа, тоқта, атамын деп дауыстап тоқтаттым. Сотталған талаптарды орындамай жүрісін жалғастыра бастады. Сотталған ішкі тыйым салмаққа кіріп, негізгі қоршауға мініп, қашуға әрекеттенді. Мен күзет орнынан шығып, ату тұр автоматты бір-бірлікке қойып, оқтап аспанға қарай ескерту оғын атқанда, ол негізгі қоршауды артқа секіріп түсіп, орында отырып қалды. Мен осы көмек жетіп келгенше сотталғаны қашып кетпеуін бақылап тұрдым. Үздіксіз әрі жүйелі жаттығулардың жемісі бол. Соңғы 2 жыл ішінде ғана әскери борышын атқару барысындағы ерліктер үшін ішкі әскердің ондаған жауынгері мемлекеттік наградаларға ие болды. Бұл менің азаматтық әскери борышым екенін қуанам, және бұл әрбір әскери сарбаз осыны бәріміздің міндетіміз. Мен орында болғанда бұл жердегі сарбаздардың бәрі осылай істейді. Бөлім жауынгерлері физикалық жаттығуға жіті көңіл бөледі. 3 шақырымға жүгіру күн тәртібіндегі міндет. Турникке тартылудан да жан салмай далдарына. Сонымен қатар футбол, волейбол ойындарынан өтетін әскерилер арасындағы жарыстарда үздіктер қатарынан көрініп жүр. Ішкі әскерлер дамыватыр. Қазір бірнеше техника, қару жарақ енгізіватыр. 6-шы шілде күні 280 сарбаз ант қабылдады, әскери ант қабылдады. Қайратты оғландардың ойын жетілдіріп, бойын рухтандыру ісі де жолға қойылған. Мына Атбасар дейміз, Державинка дейміз. Мына жақта Аршалы кентінде тағы да біздің ротамыз тұр. Со жаққа барып, концерт ұйымдастырып, балаларды бір-бірімен кездестіріп, сондай агитбригадамен шығып тұрамыз. Клуб жетекшісі майор Жақсыкеева 15 жылдан бері әскер қатарында. Нәзік жанды жауынгердің сөзі бұйрықты жүзінен жылылық есіп тұр. Отанға қызмет ету тек қана ер адамдардың парызы емес. Әрбір әйел адам болсын, ер адам болсын, отан сүйіспелігін көрсетіп, отанға беріліп жұмыс істеп, шаршамай, қыс болсын, жаз болсын, қар деме, жаңбыр деме, сарбаздар қай жерде, сол қасында сарбаздардың ретінде, сарбаздың қасында жаңағы мұғалім ретінде, тәрбиеші ретінде, былай қарағанда погонға қарамай, кей кезде ана ретінде біздің міндетіміз. Әскери бөлімдегі қызметкерлердің әлеуметтік жағдайы да жыл сайын жақсарып келеді. Ерім деп ел ескеріп жатса, ерлік етер ерлер де табылады. Редакциямызға түскен алғашқы хат Ақтөбелік Таужанова Нағжан әжемізден келіпті. Қарияжан бұл облысы Қордай ауданы Отар станциясындағы 3212 әскери бөлімінің қатардағы жауынгері сүйікті ұлы Таужанов Әлішер Серікұлын 21 жасқа толған туған күнімен құттықтайды. Сондай ақ ата-анасы мен туыстары да жалынды сәлем жолдап, Әлішердің бойына қуат, өміріне шуақ тілейді. Семей қаласындағы 36803 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген Шайхин Айбек Қайратұлын туған күнімен ата-анасы, апайы Айдана мен інілері Жәнібек пен Ақжол және ет жақындары құттықтайды. Бойыңа ер заматқа тән қасиеттерді сіңіріп, еліңе елеулі, халқыңа қалаулы ұлан болып ортамызға оралуыңды тілейміз деп жылы лебіздерін білдіріпті. Айбектің арлы азамат болатынына бізде шүбә келтірмейміз. Кезек сарбаздар сәлемінде. We'll be right back.
Мен Катардағы жауынгер Елемес Инсам Еркінбекұлы, оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласынан Астана қаласы 6636 әскери бөліміне шақырылдым. Және мен осы сәтті пайдалана отырып, туған туысқандарыма, әке-шешеме, достарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер Толықбаев Жанат Бәхтәлі, қазір Астана қаласы 6636 әскери бөлімде отан алдындағы борышымды өтеп жүрмін. Осы сәтті пайдалана отырып, Алматы облысындағы әке-шешеме, туған туысқаныма, достарыма жалынды сәлем айтамын. Мен Қатардағы Құрау Хамидулла Абдыраханұлы, 6636 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды атқарып келудемін. Мен осы сәтті пайдалана отырып, Шымкент қаласындағы өзім ата-анама, туған туыстарыма, бауырларыма, достарыма сәлем жолдағым келеді. Қоржынымыздағы келесі хат Жамбыл облысы Қордай ауданы Сортөбе заставасындағы 20-38 әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеп жүрген Бегманов Алмаз Оразбекұлының атына жолданыпты. Жауынгер ұлды әкесі Оразбек, анасы Алтын, бауырлары Темір, Әйкерім мен Аружан және туысқандары туған күнімен құттықтайды. Ал мына хат Қызылорда облысы Шиелі ауданы Балаби ауылының тұрғындары Ахановтар отбасынан келіпті. Олар Қарағанды қаласындағы 54-51 әскери бөлімінде әскери міндетін атқарып жүрген ұлдары Жанақов Рүстемді туған күнімен құттықтайды. Айналайын Рүстем, темірдей төзімділік, болаттай батылдық дарысын бойына, адалдық жолынан адаспай, алға баса бер деп ізгі ниеттерін білдіріпті. Кезек жауынгерлердің жалынды сәлемінде. Мен Қатардағы Ниғметұлы Қуандық, осы Астана қаласының 6636 бөлімінде әскери борышымды өтеп жатырмын. Осы бөлімде өзімнің отанға деген міндетімді өтеп жатқаныма өте қуаныштымын. Және осы сәтті пайдалана отырып, Өскемен қаласындағы анама, туғандарыма сәлем жолдаймын. Және осы айда болатын бауырым Мадиярға келе жатқан туған күнімен құттықтаймын. Мен Қатардағы Сейсебек Есен Қалибекұлы. Мен Қатардағы Сейсебек Аман Қалибекұлы. Алматы қаласына 90 айында отандық борышымызды қызмет өтеуге шақырылдық. Қазіргі уақытта 6636 әскери бөлімінің 3-ші бөлек атқыштар отасында қызметімізді атқарып жүрміз. Осы сәтті пайдалана отырып, үйіміздегі ата-анамызға, туған туысқандарымызға, жолдастарыма сәлем жолдаймыз. Мен Қатардағы жауынгер Қожабек Әлдар Қанатұлы, Астана қаласының 6636 әскери бөлімінде отан алдындағы азаматтық борышымды өтеудемін. Мен қарулы күштер қатарына кіргенімді ауыр ойластаймын. Және де осы сәтті пайдалана отырып, Алматы қаласы Талғар ауданы Туғанбай ауылындағы ата-анама сәлемдеме жолдаймын. Менде бәрі жақсы. Жамбыл облысы Қордай ауданы Гвардейский қалашығындағы 82-796 әскери бөлімінде азаматтық парызын өтеп жүрген Сағилатов Нұртөрен туған күнімен әкесі Ғалымжан, анасы Марина, інісі Сана және қарындастары Мадина мен Бибісара құттықтайды. Құттықтай отырып деніне саулық, ұзақ ғұмыр тілейді. Ал соңғы хат Атырау облысы Индер ауданынан келген. Мұнда Алматы облысы Іле ауданы Боралдай кентіндегі 16-194 әскери бөлімінің сарбазы Мұратов Азат Абзалұлын туған күнімен құдалары, жиені Аяна және жезелері Қайрат пен Асхат құттықтайды. Мақтанышымыз Азаттың қадамына гүл, келбетіне нұр, қиялына қанат біткенін тілейміз деп жүрекжарды лебіздерін жеткізіпті. Тілектер қабыл болсын дей отырып, отан қорғаушыларының құрметіне әсем ән жолдаймыз. Дүрсілінің оқу, қосылсын әніміз.
қылыштай қойып қойған, қылыштай іліп қойған, намыстыр тарап бойдан. Құлшынып еңбектенем, малшынып терге бүгем, мақтанып кеуде керем. Осы аптада ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің жауынгерлері Алматы облысындағы Изенді полигонында сап түзеп шеберліктерін шыңдады. Оқу-жаттығу жиынына ұзын саны 140 әскери қызметші қатысты. Шара барысында сарбаздар БМП және БТР сынды ұрыс техникаларын күндізгі және түнгі уақытта жүргізу бойынша тәжірибелерімен бөлісті. Сондай қатысушылардың кәсіби біліктілігіне, оқ атудағы шеберлігіне, жауынгерлік іс-қимыл жүргізу әдістеріне жете көңіл бөлінді. Жаттығу сабағының 30% түнгі уақытта өткізілді. Бұл сарбаздардың шыдамдылығы мен шапшандығын шыңдауға ықпал етеді. Жаттығу соңында үздік көрсеткішке қол жеткізген әскерилер бағалы сыйлықтармен, құрмет грамоталарымен марапатталды. Жаз келсе, шекарашылардың қызметі қызады. Өйткені қарасып келетін қонақтардың және шетелге саяхаттайтын қазақстандықтардың қатары көбейеді. Қазір тәулігіне 5000-ға жуық адам шекарадан өтеді. Демалыс қазір. Бүл балашаға каникулда. Сол себептен көп адамдар бәрі сол шетелге ұшады. Осынан Түркия еліне ұшады. Қытайға ұшады. Грецияға ұшады. Сол жаққа демалады. Қанша көп болса да, келіп жатырма, ұшып жатырма, әрқайсын біз өз міндеттерімізді жақсы атқаруға тырысамыз. Шекарашылар алыстан ат терлетіп келген кез келген мейманды құшақ жайып қарсы алады. Қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Тиісінше, иттірлік қылмақ болған қылмыстыны да дер кезінде құрықтау міндеті олардың. Тоқ етірі жауапкершілік жүгі ауыр мамандық. Бізге келген қонақтар ғой. Біз ең бірінші болып оларды қарсы аламыз, ең соңғы болып шығарып саламыз. Сондықтан да жаңағыдай Қазақстан Республикасының жаңағыдай бет айнасы, келбеті деуге болады. Жолаушыларды дұрыс қарсы алып, дұрыс шығарып салуға біздің парызымыз, біз тиістіміз. Сондықтан да біздің әскери қызметшілерге шаршау, жаңағыдай қателесу деген болмайды. Жыл басынан бері 500 000-нан астам жолаушылар шекарадан өтті. Оның 300-ге жуығы заңсыз әрекет етпек болған. Олардың қатарында контрабанда да бар. Жалған құжатпен шалқып жүргендердің де жолы кесілді былтыр. Қырағы шекарашылардың еңбегінің арқасы әрине.
Қытай Халық Республикасы Орталық Кеңесі төрағасының орынбасары генерал-полковник Фан Чанлун Қазақстанға іссапармен келді. Мақсат екі ел арасындағы ынтымақтастықты арттыру. 20 адамнан құралған делегация ең әуелі Ақтауда орналасқан әскери теңіз күштері базасына табан тіреді. Орал зымыранды артиллериялық жауынгерлік кемесін сынақтан өткізу барысын тамашалап, өнімнің қуаттылығын жоғары нәтижеге бағалады. Қытайлық әскерилердің пікірінше, Қазақстанда бұл кеме Қытайда жасалатын кемелерден еш кем емес. Бай болайын деген жігіт айырбашыл келеді. Адам болайын деген жігіт қарындашыл келеді. Аптайын алып жүздескенше жүзімізден жылылық арылмасын.